Израильде кең көлемде әскери жаттығулар өтті. Бұл үшін арнайы құрылған елді мекенде жаяу, танк және инженерлік әскерлер жаумен шартты ұрысқа қатысты. Бұдан бөлек бүкіл ел аумағында зымырандардың атылған туралы хабарлайтын дабылда қағылды. Оқу жаттығулар аясында 140 мыңдай адам қауіпсіз жерге көшірілді. Сарапшылары бұл әскери шара Газа секторынан Израильге жасаған шабуылдардан кейін өткізіліп жатқанын айтады. Біз құрлық әскерлерінің оқу жаттығуларын өткіздік. Оған танк, жаяу әскерлер, зеңбіректер қатысып, қала ішінде ұрысты қалай жүргізу керегін көрсетті. Әскери шараның қорытындыларына көңіліміз толып отыр. Таяу шығыстағы әскери қақтығыстарды ескерсек, біздің әскери дайындығымыз әрдайым жоғары болуы тиіс.